Olmuştu İslam Akbaratlık Ağartu Barakşası osunladı. Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah. Peygamber oğan Allah'ın iyiliği men selamı olsun, ömrinden dersler toplaması. Ustaz Nursultan Ismağanbetulu. Bismillahirrahmanirrahim. Ahmadullah Rabbil Alemin. Salaten ve selamen alel Habibil Emin. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Ama ba'd, esselamu aleykum ve rahmetullahi ve barakatuhu. Bugün sabahımızda Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'nin atası Abdülmuttalib'in zemzem kuduğun kazgan kezdegi kıssası jayında aytıp jatkan bolatınız. Sol jerden toxtadık. Екі риуеттің қайсын алатын болсақ та, жаңағы тең жартысын зәмзәмнан шыққан қазыналардың тең жартысын Меккенің қызметіне жұмсады, жартысын өзінің отбасына жұмсатты, зәмзәм құдығына иелік ете бастады. Қараңыздар, енді зәмзәм құдығына иелік етті деген сөз Меккедегі ең үлкен билікке ие болды деген сөз Абдулмутталиб. Осылайша ол кісінің шарапаты тасып, мәртебесі өсіп жатқан кезеңдерде уақыт өтіп, жылдар өтіп, оның балашағасы көбейді. Балашағасы көбейді, оңға толды, оңға толғаннан кейін әр қайсысы бір төбе болып, барлығы балиғатшасына толды. Баяғы уәде бар енді. Уәде бар, я Алла, егер де маған 10 ұл беретін болсаң, сол әрбір ұлым мені қорғайтындай дәрежеге, жасқа жеткен кезде сенің жолында соның біреуін құрбандыққа шалам деген, он ұлдың біреуін. Енді сол Абдулмутталибтің ұлдарына керек. Мына жерде біз 12 ұлын, яғни жалпы Абдулмутталибтің ұлдарының барлығын есімін жаздық. Қыздарын жазған жоқпыз. Әлі бұдан бөлек 6 қызы бар ол кісінің. Ең тұңғыш ұлы бұл Харис. Харис деп айтады. Өткенде айттық, Зәмзәм құдығын осы екеуі бірге қазды. Харис екеуі. Енді мына жерде олардың жастары әртүрлі болып кетеді. Қазір Дирар деген баласы бар, Абдулкаба деген баласы бар, Қусам деген баласы бар, Зубайр деген баласы бар, Муқауим деген баласы бар, Ғайдақ деген баласы бар, Аббас деген баласы бар, Абу Лахаб деген баласы бар. Абу Лахабтың шын аты Абдул-Узза. Абдул-Узза. Уззаның құлы. Хамза деген баласы бар және Абу Талиб деген баласы бар. Абу Талибтің шын есімі Абдуманаф болған дейді. Абу Талиб бұл жаңа Али радиаллаһу анһудың әкесі. 4-ші әділетті халифа. Мынаның барлығы сол кісінің ұлдары және сол кісінің ұлдарынан болған ішіндегі балаларының ішіндегі ең сүйкімдісі, сүйіктісі кім еді? Абдулла еді. Абдулла пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллямның әкесі. Бұл кісі 545-ші жылы дүниеге келген. Осы біздің заманның 545-ші жылында дүниеге келген Абдулла. Енді Абдулмутталиб өзінің Аллах Тағалаға берген нәзірін өтеу мақсатында, уәдесін өтеу мақсатында балаларының барлығын жинады да, ілгеріде өзінің болған оқиғасын баяндап берді. Зәмзәм құдығы қазылып жатқан кездегі. Енді сендердің араларыңнан біреуді құрбандыққа шалатын уақыт жетті дейді. Абдулмутталиб айтады. Сонымен балаларының барлығы айтады, ей әкетай, міне біз сенің алдыңда онымыз түгел тұрмыз. Қайсымызды қалайсың, соны құрбандыққа шал, Раббыңа берген уәдеңді өте дейді. Біз барлығымыз разымыз дейді. Сонда Абдулмутталиб айтады, мен сендердің ешқайсыңды қимаймын дейді. Иә, әрқайсың маған бір төбесіңдер. Барлықтарың аттарыңды жазып, маған жебеге орап беріңдер дейді. 10 баласы атын жазып, жебеге орап береді. Абдулмутталиб Каабаның ішіне кіреді. Каабаның ішінде Хубал деген құдайлар бар ғой жаңағы. Иә, Хубал деген құдай бар, өткенде айтқанбыз. Амр ибн Лухай ана Шамнан алып келетін, бір қол жоқ. Сол Хубалдың жанына барып, жеребесін тастап, жаңағы жебені ішіндегі біреуін алып қалса, ішінде Абдулла деп шығып тұрған. Абдулла шықпаса екен деп тұрған екен де әкесі. Сол ішінде Абдулла деп шығып тұр дейді. Кім Абдулла? Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллямның әкесі. Демек бұл кісіні құрбандыққа шалу керек енді. Сонымен баласын жетектеп құрбандыққа шалуға алып шығып келе жатқан кезде Меккенің бүкіл халқы ызы шуы болып
Абдулмутталиптин алдына чыгат. Эй, Абдулмутталип, жаман жолду бастама дейт. Жаман жолду бастама, эй Абдулмутталип. Эгерде сен бүгүн балаңды курбандыкка шалатын болсаң, мына эртең Курайштын адамдары сенен көрген нерсени истейди. Ол эчтиң эмес, буну дин кыл болот энди дейт да. Кудайга берген уадесин баласын бауздау аркылуу өтөйтүндөй дарежедеги диний рәсим кылып алат. Эй Абдулмутталип, жаман жолду бастама. Эгер каласаң биз саган бүкүл Меккенин ичиндеги байлар болуп акчасын жыйнап берип, бирдеңе кылып сен сонун кутул дейт. Аллах тааланын жолунда садака кыласың ба, бирдеңе кылып кутул дейт. Осы сөздү айтып жаткан киши ким? Бул сөздү айтып жаткан киши Халид ибн Валид деген атактуу улуу сахабанын атасы Мугира деген киши экен. Мугира деген киши. Халид ибн Валид ибн Мугира деп айтат. Сол киши кайтарып жатыр экен да. Демек Халидтин атасы Меккедеги мен деген үлкен аксакалдардын бири болгон сөз өтүндө. Онун акеси де сондой болот Халидтин. Эртең келебиз иншалла онун да. Сону мен Абдулмутталип не истерин билмей дал сел болуп, я ан жакка барам, я мын жакка баласын бауздарын билмей сөйтүп турган кезде айтады халыктын ичине бирөө чыгып, эй Абдулмутталип, Шамга жакын жерде бир жаңагы не деп айтабыз, балгер айыл бар дейт. Соган барып көр, одан көп адамдар дейт, таба алмай жүргөн маселелердин чечимин тауып алган дейт. Сондуктан сен соган бар, мүмкүн саган бир жол көрсөтөр дейт. Барлыгы тайлы туяга калмастан Меккеден чыгып жаңагы Шам жерине карай кетип бара жаткан кезде, жок, ояка карай бармайт, Мадинада жүр деген кабарды эстейт экен. Жаңагы балгер айыл Мадинада жүр деген кабарды эстейт экен. Сүйтүп Мадинага токтоса, ал Мадинада эмес, Хайбарга кетип калган экен. Хайбар деген Мадинанын солтүстүгүндөгү яхудилер мекендейтин үлкен жаңагы баулуу бакчалы адеми жер, аймак, үлкен аймак. Сүйтүп Хайбарга барып, бүкүл жагдайлардын жаңагы окуянын барлыгын мен-жайын түшүндүрүп айтып болгондон кийин, әлгі балгер айтат дейт, маған ертең келіңдер деп айтат дейт. Маған ертең келіңдер, сендерге хабарын берем деп айтат дейт. Сонымен ертеңіне таңертең келсе, әлгі балгер былай деп айтат дейт. Сендерде адамның құны қанша деп айтат дейт. Сонда Абдулмутталип, бізде адамның құны 10 түйе деп айтат дейт. Бір адамның құны 10 түйе дейт. Олай болатын болса, сен жаңағы өздерінің құдайларының алдына барда екі жебеге орап 10 түйе, бір түйе бір жебеге, екінші жебеге Абдулла деп жаз дейді. Егер де 10 түйе шықса, жаңағы қорамсақтан алған кезде жеребеден, онда 10 түйені Раббың разы болу үшін шаласың дейді құрбандыққа. Ал егер де Абдулла деген шығатын болса дейді, оның үстіне 10 түйе қосып отырасың тағы дейді. Әрбір Абдулла шыққан сайын үстіне 10 түйеден қосып отырасың дейді. Осылардың жаңағы балгер әйелдің шешіміне разы болып, барлығы қайтадан Меккеге қарай келіп, сол жерде жаңағы қағбаның ішіне кіріп жеребені тастайды ғой. Жеребені тастап алып қалса Абдулла деп шығады дейді. 10 түйе болды ма? Жеребен айналып қайтадан алып қалса Абдулла деп шығады. 20 түйе тастап қайтадан алып қалса Абдулла, 30 түйе Абдулла, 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 100 түйе болды. 10 рет шықты Абдулла. 100 түйе болды. Сонымен қайтадан 11-ді ішінде алып қалбайды, 10 түйе деп шықты дейді. 10 түйе деп шықты. Сонымен бұған разы емеспін, көңілім әлі қанағаттанбай жатыр дейді Абдулмутталип. Тағы алып қалса 10 түйе шықты дейді. Тоқтады деген сөз ғой мына. Абдулланың тарапындағы жеребе тоқтап қалды дейді. Тағы бір алып еді, тағы 100 түйе деп айтты дейді. А, ойбай, 10 түйе деп айтты дейді. Сонымен үйінен шығарып 100 түйені құрбандыққа шалды дейді ғой. Меккеде жемеген жан, жемеген хайван, дәмін татпаған құс қалмады дейді ана 100 түйеден. Тек өзінің отбасынан басқа дейді. Өзінің отбасы мүшелеріне жеуге рұқсат етпеген Абдулмутталип, қалғандарының барлығы жеген екен сол еттерін. Осылайша Абдулмутталиптің сүйікті ұлы Абдулла бір құрбандықтан қалды, иә? Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям айтады: "Мен екі құрбандықтың баласымын" дейді. Иә? Екі құрбандықтың баласы. Кім ол бірінші құрбандық? Исмаил алейхиссалам. Екінші құрбандық онекі бүгін әкесі. Осылайша Абдулмутталип айтады: "Балам аман есен тұрған кезде" дейді, "баламнан тұяқ қалсын, үйлендірейін" дейді ол баламды.
Kağabadan alıp şöp kolundan jetektep жаңа кетип бара жатса үйлендирет деген хабар тарайды ғой енді. Абдулла үйленейін деп атырған. Мынадай оқиға ғой енді. Ушу халықтың барлығы біліп атыр не болып жатқандығын. Сонымен жаңағы Абдулмутталиб баласын ертіп Абдулланы қыз деп жүрсе, жолда Уммуқатталь бинт Науфал деген қыз, жасөспірім қыз кездесіп қалады екен Абдуллаға. Сөйтіп Абдуллаға айтады дейді: "Ей Абдулла, сенің әкең шалған 100 тиені мен саған берем" деп айтады дейді. "Сенің әкең шалған 100 тиені мен саған берем, мені некеңе алшы" деп айтады дейді. Сонда әкем маған өзі таңдап жүр деп айтады Абдулла. Әкем маған өзі таңдап жүр, ал егер де басқа нәрсені нұсқап тұрған болатын болсаң дейді, мен некесіз бармаймын ондай нәрсеге деп айтады Абдулла. Одан да өлген айтқымаған дейді. Қандай ары таза кісі болған, надандық заманының өзінде. Сонымен Абдулмутталиб жетекте отырып, Зухра, Құсайдың ұлдарынан болған Зухрадан тараған, Зухраның ұлы Абдуманаф, Абдуманафтан Уахб, Уахбтан Амина. Яғни Уахбтың Амина деген қызы бар екен. Аминаның анасы Барра деген әйел адам. Ол да кімнен тарайды? Құсайдың Абдуддар деген баласынан тарайды. Абдуддардан Осман, Османнан Абдул-Узза, Абдул-Уззадан Барра деген қыз. Барра мен Уахбтың некесінен дүниеге Амина деген өте бір берекелі қыз дүниеге келген екен. Ақыл парасаты тасыған, сымбаты, бойындағы сұлулығы, ақылы барлығы бір-біріне келіскен өте тамаша қыз екен. Соған Абдулмутталиб әкесі Уахбке құда түсіп келеді қызына. Қолын сұрап, рұқсатын сұрап. Уахб келісім береді, сөйтіп Абдулла мен Амина некесін қиып, ертеңгі күн болған кезде көшеде кетіп бара жатып Уммуқаттальді көріп қалады екен. Жаңа қыз бар ғой. Уммуқаттальді көріп, "Ей Уммуқатталь, кешегі ойын қалай сенің?" деп айтады дейді Абдулла. "Болды, енді сенің жаңағы сенімен неке енді маған керегі жоқ" дейді. Уммуқаттар айтады. "Неге ой" деп айтты? Өйткені Абдулланың белінде болған нұр бар екен да. Сол беліндегі нұрды жүзінен байқаған кісілердің біреуі жаңағы Уммуқатталь деген қыз екен. Ал ол нұр қаққа кетті? Амина намазға өтіп кетті. Сондықтан бүгін мен саған, сен маған бүгін қызық емессің дейді Уммуқаттал айтады. Түсінікті болды ғой мына жерде? Бүгін сен маған қызық емессің дейді. Ал енді Уммуқаттал деген кім ол? Уммуқаттал бинт Науфал деген, Уарақа ибн Науфал деген кісінің әпкесі немесе қарындасы дейді. Уарақа ибн Науфал деген Хадиша анамыздың көкесі. Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саламға пайғамбарлық міндеті жүктелмей тұрған кезде көздері соқыр болса да, пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саламға пайғамбарлықтың жүктелетіндігін мойындап кеткен тұңғыш кісі екен. Сол кісінің бұл несі? Әпкесі немесе қарындасы деп айтады екен. Ертең оқиғаға келген кезде түсінікті болады иншалла. Осылайша Меккеде Ұлан Асыр той болып, Амина мен Абдулланың тойы болғаннан кейін Абдулла жылдағы әдетіне сай әкесінің бұйрығымен Мәдинаға құрма мезгілінде барып құрма теріп қайта деген. Бұл бірінші риуаят. Екінші риуаят Шам жеріне сауда сапарымен кетіп бара жатқан деп айтады. Абдулланы сауда саттық сапарымен кетіп бара жатқан дейді. Ол кезде жасы Абдулланың 25-те екен. Үйленген жасы Абдулланың 25-те Аминаға. Сөйтіп Шам жаңағы Мәдинаға жеткен кезде Абдулла қатты ауырып, Нәбиға деген рудың шаңырағында дүниеден өтеді Абдулла. Ал енді Аминаның жатырында, құрсағында әлемдердің рахымы болған рахым пайғамбары Мұхаммед саллаллаһу алейхи ва саллям жетіліп келе жатыр екен. Яғни әкесін дүниеге келмей тұрып, жаңағы әкесі
Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem dünyaya kelmey turup dünyadan ötüp ketken eken. Akesi Abdullah dünyadan ötüp ketken eken. Bu kezde Amina anamız jüktülüktün ikinci ayında yedi deydi. Jüktülüktün ikinci ayında yedi. Al Abdullah dünyadan ötüp ketti. Dal osılay bu oqiğanı qoya turamız endi. Amina anamız jüktü. Ya, osı yerden toqtay turamız da qaytadan artçaqqa qaray qaytamız tarixqa. Өткенде біз қиссат асхабул ухдуд деген оқиғаны айтқанбыз. Шұңқыр иелері туралы оқиғаны айттық па? Міне, Наджран деген жерде болды дедік. Отқа тасталатындар ше? Кішкентай омыраудағы бала сөйлейтін оқиға туралы айтқан болатынбыз. Енді бұл оқиға 523 жылы болды деп айттық. Естеріңізде болса. Бұл оқиға Христиан дінін ұстанатын, Алланы жалғыз деп таныған бір топ кісілердің оқиғасы жайында болды. Енді қараңыздар. Сол кездегі әлемдегі екі үлкен империя Парсы және Рим. Рим империясы мына жақтың барлығы Рим Византия. Шығыс Рим империясы. Сол мына шығыс Рим империясы, яғни Хабашалық эфиоптарға бұл нәрсе өте жақсы сылтау болды. Өте жақсы сылтау болды да, біздің дінді ұстанған кісілерді өлтірдіңдер деп, Византия империясынан Наджашиге, Эфиопия патшалығына тікелей бұйрық келді, жаңағы арабтарға қарай айдап салуға. Араб жазирасындағы кісілерге қарай айдап салуға. Сонымен 525 жылы, жаңағы оқиға 523, сол оқиғаның артынша кег алу мәселесімен 525 жылы 70 мың әскермен Ариат деген қолбасшы теңізден өтіп Эфиопия жеріне, міне қазіргі Эфиопия. Эфиопия жерінен Йеменге қарай өтті 70 мың әскермен. Сөйтіп Йемен жерін басып алды толығымен. Йемен жерін кімдер билеп отыр еді ол кезде? Кім айтады? Өткенде тақтаға жазғанмын. Екінші химияр әулеті билеп отқан болатын. Екінші химияр әулеті билеп отқан. Солардың барлығын жеңіп, Ариат деген қолбасшы Йемен жерін билеп алады. Бұл 525 жыл. Осылайша Ариат деген әлгі эфиоптық қолбасшының оң қолы болған Абраха деген кісі бар екен. Бұл да соғыстан қайтпайтын біреу екен. Абраха деген, бірақ ана Ариаттың кейбір осал тұстарын байқап одан билікті алып алғысы келеді. Мына Йемен жерінің жалпы араб жазирасының билігін иеленгісі келеді Абраха. Сөйтіп бұған қастандық ұйымдастырады. Бірақ бұның қастандығы өзі ойлағандай болмай қалады. Абраханың қастандығы. Осылайша 549 жылы кетіп атыр. Жылмен кетіп атыр. 549 жылы Абраханың осы қастандығын білген Ариат Абраханы жекпе-жекке шақырады. Сонымен екеуі сойқан төбелесте жекпе-жектің ішінде Ариат Абраханың құлағын шабады, мұрнын тіледі, қылышпен аузынан ұрып, ернін тіледі, бетін тіледі, үстін тіледі, бытшын шығарады, бірақ айналып келген кезде жекпе-жектің соңында Ариат дүниеден өтеді. Жеңіліп қалады Ариат. Абраха жеңіп шығады. Сондықтан тарихта Абраханы не деп айтады? Абраха ибн Саббах Әл-Ашрам деп айтады. Абрахатул-Ашрам деп айтады. Ашрам деген сөз, шырам-шырам деген ғой. Бет аузының барлығы бар ғой Абраханың, шырам-шырам екен да. Жаңағы жекпе-жектен кейін. Сөйтіп 549 жылы бұл кісі бүкіл Йеменнің билігін өзінің қолына алады да Эфиопияға қарай хат жазып жібереді. Наджашиге қарай хат. Бүгін мен Ариатты өзінің осалдығынан болған жекпе-жекте жеңдім. Және осы жердегі Ариаттың билігін түгелдей қолыма өткіздім. Сендерге толық бойысынамын және түскен олжалардың барлығын сендерге жіберіп тұрамын деп Наджашиге қарай хат жазып жібереді. Енді өйтіп жазып тұрғаннан кейін хат келіп тұрғаннан кейін олар не істейді? Келседі ғой, берем деп тұрғаннан кейін. Беретін адам кім жек көреді? Берем деп тұрғаннан кейін келсет те саған сол жердің билігі болсын дейді. Йеменнің билігі 549 жылы кімге өтті? Абраха ибн Саббах Әл-Ашрам деген кісіге өтті. Бұл кісі өте жауыз кісі болған дейді.
Жаңағы арабтардың мына Мекке жеріне жыл сайын бір рет топырлап қажылық жасап жатқандығын көреді екен. Бұл деген сөз Меккеге экономикалық үлкен табыстар әкеледі деген сөз. Сонымен бұның ішінен қызғаныштығы оянып, бұл бірінші. Екіншіден Йеменге келетін, мына Индиядан келетін, Азиядан келетін және Африка жеріндегі кейбір материалдық тұрғыдан келетін сауда жолы Йеменмен кіреді. Йеменмен кіріп, Шамға дейін барады да, Шамнан Еуропаға қарай кететін болған. Осы жолдағы бүкіл Шамға дейінгі бүкіл араб тайпаларын бағындырғысы келді дейді Ариат, әкім Абраха. Себебі Шам жері кімдікі? Шам жері сол Византия империясынікі. Мына жақтың барлығы византияныкіда, енді не қалып тұр? Екі орта ғана қалып тұр да. Бұл екінші мақсаты дейді Абраханың. Бірінші мақсаты экономикалық соққы беру, екінші мақсаты түгел сауда жолын алу, яғни билеу. Осы тұрғыда ол Мекке жаңағы Йеменнің Санаа деген қазіргі астанасы бар, Санаа деген қаласында үлкен ғибадатхана салады. Ғибадатханаға алтынды да, күмісті де, пілдің мүйізін де, пілдің тісін де не бір маржан тастармен безендіреді ана ғибадатхананы. Сөйтетте ол ғибадатхананы Әл-Құллайс деп атайды. Әл-Құллайс деген ең биік ғибадатхана деген, ең үлкен ғибадатхана деген мағынаны береді. Осы ғибадатхананы салудан кезінде ол әрбір йемендіктің жұмысқа кешікпеген қолын шапқан деген риуаяттар бар екен. Енді халық қолын салып атқан, сол жұмысқа кешіккен әрбір йемендіктің қолын аяқтарын шапқан дейді Абраха. Аналардың жұмысқа кешікпеуі үшін. Осылайша соның салып біткеннен кейін бүкіл жаңағы араб жазирасына хабаршылар жібереді, ашылу салтанаты ғой енді. Ашылу салтанатына келген кезде арабтардың Бану Кинана тайпасынан шыққан бір жігіт адамдардың барлығы түнде кеткен кезде ғибадатханаға кіреді де, үлкен кіші дәретін сындырып, жарға жақсылап жағып, жағып кетеді ғой. Соны есіткен, көрген, білген Абраха қатты ашуланып, бұның істеген кім екендігін барлығын біліп не істейді? Қағбаны қиратуға, яғни арабтардың өздері асыл деп санайтын мекендегі, өздері барып жүрген табынатын жер бар ғой, сол жерді қиратуға түгелдей шешім қабылдайды Абраха. Осы мақсатта ол 60 мың әскерді дайындайды Йеменнен. Аңғарыңыз, қағбаны қирату үшін 60 мың әскерді дайындап жолға шығады. Жолда ең алғашқы жолыққан кісі бұл Химияр руының ең соңғы патшаларының бірі Зуннафар деген кісі екен. Сол Зуннафар Абрахаға қарсы соғысқа шығады. Қағбаны қиратуға бара жатыр дегенді естіп, қарсы соғысқа шығады, бірақ өкінішке орай жеңіліп қалады. Сол кезде Абрахадан жаңағы өзін амандықта қалдыруын сұрайды. Мен саған керек боламын деп айтады. Ей Абраха, мен саған керек боламын, сондықтан аман есен мені қалдыршы дейді. Абраха оның тілегін қабыл алып, оның әскерін қосып алып, ары қарай жүреді. Ары қарай кетіп бара жатқан кезде Хусам деген жерге жетеді. Мына жерде Хусам, шамалы аттар қиындау енді. Хусам деген жерге жеткен кезде Нуфайл ибн Хабиб немесе Хубайб деген кісі, со Хусам елінің тайпасының басшысы, ол да қарсы шығады Абрахаға, бірақ ол да жеңіледі. Ол да не істейді? Абрахаға өзін аман қалдыруын сұрайды. Оның да әскерін Абраха қосып алады. Ал 60 мың үстіне қосылып жатыр әскер. Сөйтіп Меккенің жанындағы Таифқа жетеді. Таифқа жеткен кезде таифтықтар айтады: "Нахну абидун лак" дейді. "Ей Абраха, біз сенің құлыңбыз" деп айтады дейді. "Бізді қалай жұмсағың келеді, солай жұмса" деп айтады дейді. Сол кездегі таифтың патшасы, жаңағы басшысы Масуд ибн Муаттаб деген кісі болған екен. Сол кісі шығып: "Ей Абраха, біз сенімен соғыспаймыз. Түгелдей берлеміз, әскер де сенікі, қала да сенікі, қалағанша өзіңнің елігіңді жүргізе бер" дейді Абрахаға. Сонымен Абраха оларды да қосып алады. Сол кезде солардың ішінен Абу Риғал деген бір кісі, нені әскер енді атпен пілмен келе жатыр ғой, соларды алып жүретін тастақсыз жайдақ жолдар бар ғой, сол жолдарды білетін Абу Риғал деген бір кісі болған екен Таифта.
Сол кыс айтат: "Эй Абураха, мен мына бүкүл түгел әскерімді алып жүре алатын және жақын алып баратын Меккеге жолды білем" дейді. Көрдіңіздер ме? Планшет айтқанда қиянат жасап отыр. Аллах Тағаланың үйін қиратуға баратыр ғой. Бұл қиянат жасап отыр. Сондықтан Абу Рейхан мынау Таифтан шығып Меккеге бара жатқан кезде жолда жарты жолда Меккеге жете алмай өліп қалған дейді. Арабтар осы күнге дейін мына Абу Рейхалдың қабіріне жолдан өтіп бара жатқан кезде тоқтап тас лақтырып кетеді екен, қарғыс лағнет айтып. Қиянат жасағандығы үшін Алланың үйіне. Әлі күнге дейін бар деп естідім да мен осы кісінің несі жаңа тас үйіліп қалған дейді қабірінің жанына. Лақтыра беріп, әркім лақтыра беріп тасты. Осылайша Абраха Мина жазығына жеткен кезде өзінің әскерін сол жерде тоқтатады да Химер руының үлкен бір кісілері Ханата деген кісіні Меккеге қарай жібереді. Хабаршы етіп Меккеге қарай жібереді. Меккеге барып айтады. Меккеге барды айт, біз сендермен соғысуға келген жоқпыз. Ал егер соғысамыз дейтін болсаңдар, соғысамыз. Бірақ біздің түпкі мақсатымыз келіп тұрғандағы ана Қағбаны қирату дейді. Осы хабар жеткен кезде ел халық шулап ана әскерінің санын айтқан кезде барлығы өзінің көтерілетін жүктерін, дүниелерін алып Меккені тастап қашады Меккенің тұрғындары. Сол кезде Абдулмутталиб Қағбаның перделерінен ұстап, "Я Алла, бұл үйді өзің құтқар енді сен. Көріп тұрсың, біздің шама шарқымыз жетпейді. Бұл үйге жаңағы өзің қожасың ғой, өзің патшасың ғой. Бұл сенің өзіңнің үйің ғой, өзің құтқар бұны" деп Абдулмутталиб те не істейді? Өзінің дәрменсіз екендігін білдіреді, дұға қылады сол жерде. Сөйтіп ол да Меккенің сыртына шықса, Меккенің сыртында жайылып жүрген 200 түйесі бар екен Абдулмутталибтің. Соны Абраханың әскері алып кетті ғой. Түйесін алуға барады енді Абдулмутталиб. Барып жаңағы Абраханың сарайына кірейін десе тікелей кіргізбейді дейді. Сонымен бұл жаңағы Зунафар деген ең бірінші шыққан кісі бар ғой жолдан, ең бірінші шыққан Химер руының басшысы. Сол Зунафармен баяғыдан өзінің бір жолдастық несі бар екен қалған. Достық бір арағат қарым-қатынасы бар екен, соған айтады, "Зунафар, мені Абрахаға кіргізші" дейді. "Абраха кіргізші, мынау менің бір екі мал дүниемді алып кетіпті" дейді ғой. Сонымен Зунафар сөйлесіп, ортаға тәржімаші, тілмаші алып, аудармашы алып, Абраханың жаңағы шатырына кіреді. Абраханың шатырына кірген кезде Абдулмутталибті көрген Абрахан істейді, орнынан тұрып кетеді еріксіз. Еріксіз орнынан тұрады да, анау бойында бір керемет сипаттар бар екен да, кімнің? Абдулмутталибтің. Бойында бір еркектік керемет сипаттар бар екен, ақсақалды үлкен бір жақсы жаңағы қария болып қартайған кісі. Сонымен орнынан тұрып бұның жаңағы құрметтеп қасына барып, "Шаруаңды айта бер" дейді. Абраха айтады, "Шаруа болғанда менің мына сыртта жайылып жүрген 200 түйем бар" дейді. "Сол түйені сенің адамдарың алып кетті" дейді. Абраха күледі ғой таңқылдап. "Мен сені бір Меккенің мәселесімен келіп тұрған екен десем" дейді. "Мына түріңе қарап құрметтеп жатсам, сен өзіңнің мал дүниеңді ойлап жүрген бе" дейді. Сонда кім Абдулмутталиб айтқан екен, "Ей Абраха, мен өзімдегі бар мал дүниенің ғана қожайынымын" деп айтады дейді. "Ал егер менен сен мына үй туралы сұрап тұрған болсаң, Кағба туралы, ол Кағбаның өзінің Раббысы бар" деп айтады дейді. "Ол өзі қорғайды, ал мен өзімнің мал дүниемді қорғап жүрген кісімін" деп айтады. Сөйтті де Абраха ашуланып, "Бар мынаның малын беріңдер" дейді ғой. "Малын беріңдер" дейді де, сонымен әскеріне тұрыңдар да барлығын Кағба қарай жылжыңдар дейді. Сол кезде Абрахамен келген пілдер Мина жазығынан жылжымайды. Еменге қарай жүрсе шабат дейді аналар, жүгіреді дейді жаңа пілдер. Қағбаға қаратса қайтадан жылжымайды дейді. Жаңа Нуфайл ибн Хубайб деген кісі жолда жаңа соғысып жеңіліп қалған кісілердің біреуі, сол әрбір пілдің жанына келіп құлағына сыбырлайды дейді, "Ей піл, жылжыма" деп айтады дейді. "Сен Алланың үйін қиратуға бара жатсың" деп айтады дейді, "жылжыма" деп айтады дейді. Өйткені өзі де шамасы шарқы келгенше не істеді, күресті ғой, бірақ жеңе алмады. Амалсыздан тірі қалу үшін соның қолына өтті да. Сөйтіп піл жүрмей жатқан кезінде бүгінгі сабақ бітіп қалады екен ғой.
келесі сабақта жалғастырамыз иншааллах. Субханакаллаһумма хамдик, нашхаду ан ла илаха илля анта, астағфируку ва атубу илайк.